Хабарымыз жалғастырамыз. Семейде телефон алаяқтары көбейген. Криминалды полиция бөлімінің ақпаратына қарағанда жыл басынан бері алаяқтық фактісі бойынша 400 азамат шағымданған. Оның 57-сі телефон алаяқтарының құрбаны болған. Бүгінде семейде телефон алаяқтығы көбейген. Жыл басынан бері қалада осындай 57 факт тіркелген. Қаскүнемдер үйге телефон шалып, өздерінің полиция қызметкеріміз деп таныстырады. Жақын туысыңыз қандай да бір себеппен полицияға түскенін және қылмыстық іс қозғамау үшін белгілі бір соманы сұрайды. Ішкі істер басқармасында осындай жағдайларда сабыр сақтап, телефон шалып отырған адамның аты жөнін, шенін және қай бөлімде жұмыс істейтінін сұрап алуға кеңес береді. Сондай-ақ, полиция қызметкерлері өздерінің тікелей міндет атқару үшін әсіресе телефон арқылы ақшалай өтем ақы талап етпейтін айтады. Самый элементарный простой вопрос. Егерде сізге телефон салса, алаяқтың құрбаны болмас үшін қамауға алынған туысыңыздың, мысал олыңыздың жеке мәліметін қайта сұраңыз. Өйткен алаяқтар әдетте бұл ақпаратты телефон салған кезде өздеріңізден сұрап алады. Қандай жағдай болса да ешқашан ақшаңызды электронды қалта арқылы оларға жібермеңіз. Әдетте алаяқтар киви қалта төлем жүйесі арқылы абоненттік нөмірге ақша аударуды сұрайды. Бұл күмән тудыратын алғашқы жайт. Сонымен қатар қала тұрғындары жиі уағыз жүргізетін діни бірлестіктердің өкілдері мен желілік маркетингтік компаниялардың менеджерлерінің телефон арқылы мазаларын алатындарын айтуда. Айжан есімді бойжеткен телефон алаяқтарының құрбаны болған. Оған қайта-қайта қоңырау шалып, аспаздық шоуға қатысуға шақырады. Бұл шын мәнінде қымбат ыдыстардың тұсаукесері болып шыққан. Шынына келіп қарасақ, бұл кәдімгі қазандар, кәдімгі кастрюльдер болып шықты, ешқандай да ерекшеліктер жоқ, және де бұл ыдыс-аяқтардың бағасы 520 мың деп, бізге 520 мың деп айтты. Мені алаңдатып отырғаны, осындай біздің информациямыз, біз жайлы информация ол кісілерге қандай қайдан келеді. Біздің аты жөніміз, жеке мекен жайымыз, қарап отсаңыз, бұларды қандай ақпарат көздерінен алды. Сол жағы кішкене алаңдатады. Айжаның айтуынша, тұсау кесерде қымбат ыдысты сатып алуға келіскендердің көбісі қарт адамдар болған. Оларды сыйлықтармен қызықтырды дейді бойжеткен. Тәртіп сақшылары алаяқтардың адамдармен тез тіл табысатын айтады. Олар алғашқы сәттен-ақ сенімділік пен ынта тудырады. Сондықтан полиция қызметкерлері мұндай жағдайларда азаматтарға тыныштық сақтап, ақпаратты қайта қарауға кеңес береді. Бақтыгүл Қазес, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.